Бүгін жамбылдықтар көрсету күнін атап өтті. Жер бетіндегі тіршілік атаулы жаңаратын осы кезеңді халқымыз амал мерекесі деп те атайды. Атаулы күнге орай қалалық мәдениет үйінің алдында мерекелік іс-шара өтіп, ұлттық салт дәстүріміз ұлықталды. Әулиеата аспанында әсемен қалықтады. Қыстан аман шыққан жұртшылық ар-жырға келісіп, саулық тіледі. Мерекелік іс-шарадан әріптесім Келбет Шәмші баяндайды. Көрісу күнін амал мерекесі деп те атайды. Бұл күні халық қыстан аман-есен шыққанына, көктемге аяқ басып туған туыс көрші қолаңмен жүздескеніне қуанады. Қол алысып төс қағысады. Бір-біріне деген өкпе-ренішін ұмытып, амандық саулық тілейді. Мерекелік іс-шара театрландырылған көріністен басталды. Негізгі бұл күнді жылдан жылға аман-есен жеткен көпшілік амал келді, жыл келді деп бірін-бірі құттықтап қуанады. Амалдың негізгі шарты үлкенді сыйлау, кішіге қамқорлық, әлсізді демеу, жарлыны жарылқау. Жасы кішілер үлкендерге арнайы сәлем беріп, қол алысып төс қағыстырды. Ақсақалдар амалға аман жеткен жұртшылыққа бір жасың құтты болсын деп батасын берген. Үй иелері келгендерге дәм ұсынып, ақ тілектерін жаудырады. Осылайша көрісу бауырмалдылықтың, кішіпейілділіктің, қайырымдылықтың мерекесі болып саналады. Бүгінгі амал мейрамында жастардың әдемі салт дәстүрден көрінісі мерекенің бояуын айшықтай түсті. Бұл күні бәрінің жүзінен де қуаныш жылы шырай, бір-біріне деген асқан мейірімді аңғаруға болады. Мейірімділік пен жылылық нұры сезілген күнде көпшілік ризашылықтарын білдіріп жатты. Әз наурыздың алдындағы жасалатын амал, мынау кешегі түннен бүгінгі түнге ауысқан, күні амал түні дейді. Мынау қыстың айы бітіп, көктемнің айы басталған күні. 14-ші наурыз бүгіннің жылдың басы, 22-ші наурызда әз наурызда күнмен күн теңелетін күн, оны әз наурыз дейді. Әз болмай, мәз болмайды дейді қазақтар. Сондықтан мынау келе жатқан әз мерекеміз, әз наурымыз құтты болсын. Бүгінгі мынау көрісу, амал мерекесі құтты болсын. Бір құрметті іс, себебі бұл біздің қазағымыздың бұрыннан келе жатқан әдет-ғұрпы. Осы жөнінде бүкіл облыс жұртшылығын, қала, Тараз қаласының жұртшылығын бүгінгі көрісу күнімен құттықтаймын. 22-ші наурыз төл мерекеміз, осының бәрі біздің қазақтың дәстүрінің қаймағы. Осы қаймағымыздан ажыратпасын Алла, әрдайымда тек қана қазақ елі алға, жақсылықтарда дами берейік, өсе берейік, өне берейік. Осылайша амал мерекесін қуана қарсы алған жамбылдықтар бір-біріне ризашылықтарын жеткізіп, елдегі біртектілік пен біртұтастықты нығайта түсті. Көрісу күніне арналған шара соңы жергілікті өнерпаздардың концерттік бағдарламасымен жалғасты. Көңілдің көгіндегі сезімнің сөлін ақ жауындай селдеткен ән мен күй ашық аспан астында қалықтады. Келбет Шәмші, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.